Қайырлы күн достар. Бүгін мен сіздермен құрамында сүт, май қосып жасалынатын осындай жұмсақ әрі дәмді нанның рецептімен бөлісетін боламын. Бізге керек заттар ол жұмыртқа, сүт, тұз, қант, ашытқы және май. Жылы сүтке бөлме температурасындағы сары майды қосып араластырамыз. Оның үстіне тұз, қант және ашытқыны салып, тағы да араластырып аламыз. Бұл жерде бізге жұмыртқаның ағы керек, сарысын бетіне жағуға алып қоямыз. Тағы да жақсылап араластырып, үстіне електен өткізген ұнды қосамыз. Және араластырып, басын біріктіріп, нанды илейміз. Жақсылап илеп, нанды жылы жерге 1 сағатқа қалдырамыз. 1 сағат өтті. Содан соң нанды алып, орташа 3 бөлікке бөлеміз. 3 бөлікке бөліп, осылай күлшелеп, тағы да 5-10 минутқа қалдырамыз. Сосын қалаған өз формаңызға келтіріп, нандарды осылай ортасын шанышқымен осылай кесіп шықсаңыз болады. Әрі қарай жұмыртқаның сарысын бетіне жағып, қызып тұрған пеште 200 градуста 30-35 минут пісіріп аламыз. Қалауыңыз бойынша бетіне мак немесе күнжіт сеуіп, осылай әрлеуге болады. Бізге керек азық-түліктердің мөлшерін описание бөлімінде қалдырамын. Осы мөлшерден орташа 3 нан шығады. Мінекей біздің нанымыз дайын. Менде 25 минутта пісіп шықты. Осылай қып-қызыл, жұп-жұмсақ болып, өте дәмді болып шықты. Осындай ыстық күйінде сары маймен шайға ұсыныңыз. Барлығына ұнайды. Өте дәмді болып шықты. Сіздер де жасап көріңіздер. Егер де менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ас болсын.